Павлодар облысында сақылдаған сары аяз ауа температурасы 30 градустан төмендеп кетті. Осыған байланысты алғашқы ауысымда сабаққа баратын бірден 9-шы сыныпқа дейінгі мектеп оқушылары қашықтан оқу форматына көшірілді. Таңғы сағат 6-да сынап бағанасы минус 31 градусты көрсетті. Төтенше жағдайлар мамандары жергілікті тұрғындарды алыс жолға шықпауға және абай болуға шақырады. Синоптиктердің болжамынша қатты аяз бір апта бойы сақталады.